Сәлем, достар! Бүгін сосиски тесте жасаймыз. Ол үшін ыдысымызды алып, бір стакан жылы су, сүтімізді құямыз. Міне, сүтімізді құйып болдық. Енді ашытқы, қант, тұз, бәрін араластырып, біз ішіне салып араластырамыз венчикпен. Енді ақырын май құйып, маймен араластырып шығамыз. Енді ұнымызды алып, ситодан өткізіп, қамырымызды илей бастаймыз. Міне, тестамызға кірісеміз. Нанымызды оқтаумен жайып шығамыз. Содан кейін барып пышақты алып, бір-бір бөліктен бөлеміз. Осы бөлікті алып, жаңағы сосиски тестеге орап жасайтын боламыз. Міне, бір нанды алып, сосиски тестеге осылай орап шығасыздар. Міне, тура осылай қылып екіншісін де алып, дәл осылай орап шығасыздар. Міне, дайын. Міне, бәрін жасап болдық. Енді қазір духовкамызға саламыз. Міне, біздің сосиски тесте дайын. Ас болсын баршаларыңызға, өте дәмді болады. Жасап көріңіздер.